Сәлем достар, бұл жыртқыш балықты бәрлерін әрине танисыз. Акуланы судың қожайыны деп сенімді айтса болады. Жыртқыштардың арасындағы ең мықты жақ сүйектеріне ие болған акула көзіне түскен барлық заттарды жеп қоя алатындай. Сізбен бірге Пазл каналы. Бүгін акулалардың асқазанында табылған ең ерекше заттарды көрсетеміз. 1823 жылы балықшылар акуланың ішінен осындай зеңбіректің ядросын тапты. 3 килограммдық ядро акуланың асқазанында қалай пайда болғаны жайлы екі пікір бар. Олар Латын Америкасында тәуелсіздік орнату кезінде ядро суға түскен кезде немесе белгісіз адамды өлім жазасына кескенде аяғына осы ядроны байлап тастаған кезде акула оны жеп қойған деген ойлар бар. 2011 жылы жерорта теңізінде акуланың ішінен камерамен адамның қол сүйегі табылды. Камерадағы сақталған суреттерден байқұс адам өз жерлеріндегі газеттің фотографы болғаны білінді. 2010 жылы бір топ бизнесмендер Ямайкаға демалуға шыққан. Бір кезде олардың біреуі өз телефонын су өткізбейтінін мақтанып тұрып, суға түсіріп алған. Бірнеше күннен кейін олар ойнап сол телефонға қоңырау шалған кезде телефонды бір балықшы алып, мен сендердің телефондарын акуланың асқазанынан таптым деп таңғалдырды. 1927 жылы Фолклендік аралдар қасынан балықшылар 17 метрлік киттік акуланың ішінен тірі адамды тапты. Бірнеше минуттан кейін жігіт есіне келіп, қайықта балық аулап отырған кезде оны акула жұтып қойғанын айтқан. 1968 жылы жаңа гвинеялық балықшы өзінің қайығының жанынан 6 метрлік акуланың өлі денесін тапқан. Ол осындай үлкен акуланың ішінде не бар деп қызығып, оны аша бастады. Сөйтіп, оның қызығушылығы оны байғып жіберді деп айтса болады. Себебі ол акуланың ішінен 1790 жылғы алтын тиындар мен көптеген сол кездің алтын бұйымдарын тапқан. Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде американдықтар акуланың ішінен немістік артиллериялық снарядты тапқан. Суға түскен снарядты акула балық деп ойлап жұт қойғаны көрінеді. Бірақ снаряд қалай акуланың ішінде жарылып кетпегені белгісіз. 1868 жылы Ютландия атты пароход дауылға түсті. Сол кезде Тейт деген адам өзімен алып шыққан қазды суға түсіріп алған еді. Қасында жүзіп жүрген акула болса қазды жұтып қойды. Бірақ бірнеше күннен кейін Тейттің үйіне балықшылар сол қаздың аяғында жабыстырып тұрған мекенжай арқылы әкеліп берген. Тейт болса осы жағдайды достарына айтып, сол қазды пісіріп жеп қойған еді. 2000 жылы балықшылар Кубаны жағалауында үлкен акуланы ұстап алып, сол акуланың ішінен жақсы сақталған сандықты тауып алған. Ал сол сандықтың ішінде адамдарды қинауға арналған түрлі құралдар табылды. 1935 жылы Сиднейдің үлкен аквариуміне адамдарды қызықтыру үшін акуланы әкелген. Бірақ адамдарды акула емес, акула құсып шығарған адамның татуировка жасалған қолдары таң қалдырды. Татуировкалардың арқасынан қолдар Джеймс Смит деген адамдікі екені белгіленді. Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде батып кеткен жапониялық эсминцтің айналасынан американдықтар акуланы ұстап алған. Акуланың асқазанынан жапониялық әскери информациялар мен дәптершені тапты. Кейін сол дәптерше, яғни блокнот, американдықтарға Жапонияның кемелеріне қарсы шығуға әсерін тигізді. Бүгінгі видео ұнаса, міндетті түрде лайк басып, әлеуметтік желілерде достармен бөліс. Және Пазл каналына жазылуға ұмытпа. Ал егер мына жердегі қоңыраушаны бассаң, біздің жаңа видеоларымызды ешқашан өткізіп алмайсың. Барлық сілтемелер видеоның сипаттамасында.